Саламатсыздар ма, студенттер? Бұл курс ежелгі және орта ғасырдағы дүниежүзі тарихына арналады. Бүгінгі дәрісте ежелгі шығыс халықтарының тарихы мен ежелгі Египетті қарастырамыз. Тақырыптың негізгі сұрақтарына тоқталайық. Бірінші сұрақ: ежелгі дүние тарихының дүниежүзілік тарихтағы орны, оның кезеңдері. Екінші сұрақ: ежелгі шығыстың дамуындағы ерекшеліктер, құл иеленушілік қоғам. Үшінші сұрақ: ежелгі шығыстағы мемлекет, оның түрлері мен даму ерекшеліктеріне сипаттама. Төртінші сұрақ: көне және ежелгі патшалық тұсындағы Египет. Бесінші сұрақ: біздің заманымызға дейінгі 23-21 ғасырлардағы орта патшалық тұсындағы Египет тарихы. Алтыншы сұрақ: жаңа және соңғы патшалық тұсындағы Египет, Ливия, Саис кезеңі. Картада ежелгі шығыс мемлекеттерінің орналасқан жерлерін көруге болады. Ежелгі дүние тарихы курсы екі бөлімнен тұрады. Ежелгі шығыс және ежелгі Греция мен Рим тарихы. Ежелгі шығыс және ежелгі Греция мен Римнің ортақ белгілері әлеуметтік экономикалық құрылысындағы саяси, діни, мәдени өрістеріндегі жалпы негіздер және әр қайсының өзіне тән қоғамдық саяси, әлеуметтік экономикалық және мәдени салаларындағы ерекшеліктері қарастырылады. Ежелгі дүние тарихы курсының басты мақсаты студенттерге ежелгі шығыс, Греция және Рим қоғамының алғашқы қарапайым қауымдық қоғамнан алғашқы мемлекеттік қоғамға өту тарихының басты белгілерін және мемлекеттік институттарының пайда болу тарихын, адамзат дамуындағы жаңа қоғам, өркениеттік қоғамның даму тарихын жан-жақты талдап оқыту, үйрету және игерту болып табылады. Сонымен қатар, ежелгі дәуір өркениеттерінің адамзат қоғамы дамуының барлық өрістеріне, яғни қоғамдық, саяси, әлеуметтік, экономикалық, мәдени өрістерінің өркениеттерінің бастауына, қалыптасуына, дамуына қосқан үлесімен орасан зор ықпалын студенттерге жете түсіндіруді мақсат етіп қояды. Ежелгі дүние тарихы тарих ғылымында адамзат қоғамы дамуының Рим империясы құлағанға дейінгі 5-ші ғасырға дейінгі кезеңін сипаттау үшін қолданылатын термин. Алғашқы адамдар туыстық байланыстар бойынша бірлесіп өмір сүргені белгілі. Бірте-бірте рулар мен тайпалар арасындағы өзара соғыстар нәтижесінде қоғам мүшелері арасынан ақсүйектер мен құлдар келіп шығады. Біздің заманымызға дейінгі 4-3 мыңжылдықтарда Тигр мен Ефрат өзендері аралығында шумер мәдениеті пайда болады. Шумерлердің Орта Азиядан бұл өлкеге қалай, қашан көшіп келгені ғылымда әлі анықталмаған. Кейін Месопотамияда шумерлердің орнына оңтүстікте Вавилон мемлекеті, солтүстікте Ассирия мемлекеті құрылады. Шумерлермен қатар Ніл өзені жағалауында ежелгі Египет мемлекеті шамамен біздің заманымызға дейінгі 3000 жылы дүниеге келеді. Біздің заманымызға дейінгі 2000 жылы Қытайда да алғашқы мемлекет құрылып, Ся әулеті билік құрады. Шамамен осы мезгілде Крит мәдениеті мен Хет патшалығы өмір сүреді. Тайпалардың шығыстан батыс пен оңтүстікке жаппай қоныс аударуы нәтижесінде Кіші Азия, Сирия, Палестина, Египет халықтары толығымен жаңарып, адамзат тарихында темір дәуірі басталады. Таяу шығыста шығу тегі белгісіз теңіз халықтары пайда болып, жерорта теңізі жағалауларына өз бақылауын орнатады. Біздің заманымызға дейінгі 2500 жылдар шамасында Инд өзені бойында үнді мәдениетінің негізі қаланады. Үндістанға Орталық Азиядан ари тайпалары басып кіріп, шамамен біздің заманымызға дейінгі 1500 жылдары бүкіл солтүстік Үндістанды басып алады. Біздің заманымызға дейінгі 6-шы ғасырда Инд өзенінен Қара және Каспий теңіздеріне, сондай-ақ Египет пен Грецияға дейін созылып жатқан парсы патшалығы, дәлірек айтсақ Ахемен әулеті мемлекеті құрылады. Біздің заманымызға дейінгі 336-323 жылдары бұл елдерден де алып Александр Македонский империясы құрылып, грек македон және шығыс мәдениеттері араласа бастайды. Шамамен осы кезеңде Орталық Азияны мекендеген ғұн тайпалары бірлесіп алып мемлекет құрады. Олар шығыста Қытайды Қытай қорғанын тұрғызуға мәжбүр етеді. Біздің заманымызға дейінгі 6-шы ғасырда Рим күшейіп, Италиядағы латын мемлекеттерін өзіне бағындыра бастайды. Римнің императорлары Цезарь мен Августтың тұсында Рим жерорта теңізі жағалауларына толық өз үстемдігін орнатқан әлемдік державаға айналады. 3-ші ғасырдан бастап империя әлсіреп, 395 жылы Рим батыс пен шығысқа бөлініп кетеді. 3-ші ғасырдан бастап Орталық Азияны мекендеген көшпелі ғұн тайпалары жаппай батысқа жылжып, Балтық және Қара теңіздердің аралығын мекендеген герман тайпаларын әрі қарай ығыстырады. Ғұндардан ығысқан германдықтар батыс және шығыс Рим империяларына басып кіреді.
кейбір герман тайпаларымен одақтасқан ғұн тайпалары Аттиланың басшылығымен Батыс Рим империясына басып кіріп 452 жылы Рим қаласын қоршауға алады. Бірақ Рим Аттилаға төлеп құтылып ақыр соңында ғұндар қаланы қиратпай кері шегінуге мәжбүр болады. Көп ұзамай Батыс Рим империясы бір жолата жойылады. Осы империяның жойылуымен ежелгі дәуір тарихы да аяқталады. Ежелгі Египет тарихын біз оқығанда көбінесе патшалықтарға бөліп оқимыз. Шартты кәдімгі 5 патшалыққа бөліп оқимыз. Ал негізгі патшалықтары ол бірінші ерте патшалық, екінші ежелгі патшалық, үшінші орта патшалық, төртінші жаңа патшалық және бесінші кейінгі патшалық, соңғы патшалық, кеш патшалық дейді, немесе бір сөзбен Ливия Сайс кезеңі деп те атайды. Ерте патшалық біздің заманымызға дейінгі 3000 жылдар шамасында, ежелгі патшалық біздің заманымызға дейінгі 2800 жылдар шамасында, бірінші өтпелі кезең біздің заманымызға дейінгі 2250 жылдар шамасында, орта патшалық біздің заманымызға дейінгі 2050 жылдар шамасында, екінші өтпелі кезең біздің заманымызға дейінгі 1700 жылдар шамасында, жаңа патшалық біздің заманымызға дейінгі 1580 жылдар шамасында, кеш патшалық біздің заманымызға дейінгі 11-4 ғасырлар аралығындағы кезеңдерді қамтиды. Кестеден ежелгі Египет тарихын кезеңдерге, уақыттарға, әулеттерге бөліп көрсетіледі. Тарихқа дейінгі кезең біздің заманымызға дейінгі 5500 жылға дейінгі кезең. Әулетке дейінгі кезең біздің заманымызға дейінгі 5500-3100 жылдар аралығы. Архаикалық кезең біздің заманымызға дейінгі 3100-2700 жылдар аралығында өмір сүрді. Бұл кездерде елді бірінші, үшінші әулеттер биледі. Ежелгі патшалық біздің заманымызға дейінгі 2700-2180 жылдар аралығындағы кезең елді бұл кезде 3-6 әулеттер билейді. Сонымен қатар ежелгі патшалық дәуірі кезінде елде фараондар пирамидаларды салуды бастайды. Пирамидалар көптеп салынады, ал пирамидалар көп болады. Кей кезде ежелгі патшалық дәуірін пирамидалар дәуірі деп те атайды. Бірінші өтпелі кезең біздің заманымызға дейінгі 2180-2040 жылдар аралығын қамтиды. 7-10 әулеттер билеген кезең. Орта патшалық біздің заманымызға дейінгі 2040-1780 жылдар аралығында кезең 11 мен 12 әулеттер билеген кезең. Екінші өтпелі кезең біздің заманымызға дейінгі 1780-1570 жылдары 13-17 әулеттер билеген кезең. Жаңа патшалық біздің заманымызға дейінгі 1570-1080 жылдар аралығы 18-20 әулеттер елді билеген кезең. Кейінгі патшалық біздің заманымызға дейінгі 1080-332 жылдардың аралығын қамтиды. 21 мен 22 әулеттер билейді. Птоломейлік кезең біздің заманымызға дейінгі 332 мен 30 жылдар. Римдік кезең біздің заманымызға дейінгі 30 жыл мен біздің заманымыздың 395 жылдың аралығын қамтиды. Птоломейлік кезең мен римдік кезеңді кейде грек римдік кезең деп те атайды. Одан кейін Византияның қоластына қарайды. Ежелгі Египет ол 395-640 жылдардың аралығында болды. Және одан кейін Египет исламдық болып кезеңді басынан кешіреді. Ол кезде Африканың солтүстік шығысын арабтар жаулап алады. 641-1300 жылдар. Ежелгі Египет тарихының хронологиясын нақты дәл айту қиын. Себебі ежелгі Египетте жыл санау әр жаңа фараон келген сайын жаңарып отырған. Манефонның жазба деректерінде әрбір перғауынның белгі жүргізген кезі сақталған. Кейін Египет күнтізбесінің пайда болуы нақты хронология құруға негіз болады. Сол себепті бұл мемлекет негізгі тропикалық жылдан әр 4 жыл сайын бір күнде қалып отырған. Өйткені Египет күнтізбесі 365 күнде құраған. Бұл қателік 1460 жылдан кейін тура бір жылға теңестірілетті, кейін хронологиялық зерттеу жүргізген кезде осы айырмашылық ескеріліп, түзетулер енгізіліп отырған. Амарн мұрағаттарында жаңа және орта патшалық дәуіріндегі Египет хронологиясы анықталады.
Манифон Египет тарихындағы фараондар әулетінің 31 бөлікке бөлінді. Жоғарғы және төменгі Египет қосылған соң, біріктірілген соң, ертеректегі патшалық атауына ие болады, шамамен біздің заманымызға дейінгі 3100-2800 жылдары. Бұл кезеңде ел бір тұтас мемлекетке бірігеді, екінші кезең ерте немесе ескі патшалық. Басқаша тағы да ежелгі патшалық деп те атайды. Аталады. Шамамен біздің заманымызға дейінгі 2800-2250 жылдары. Египетте өркениеттің айқын көрініс тапқан уақыты. Ескі патшалықтан кейін бірінші өтпелі кезең келеді. Шамамен біздің заманымызға дейін 2160-2134 жылдары. Осы уақытта Египет өзара жанжалдасушы бірқатар номдар және ұсақ мемлекеттер болып ыдырайды. Ном деп отырғанымыз бұл қала мемлекеттер, басқаша айтқанда облыстар, Египеттің облыстары, әкімшілік бірлестіктер. Номдарды намархтар басқарған, ном деген атауды жалпы гректер берген дейді. Ал Египеттің, ежелгі Египеттің деректерінде көбінесе сепат деп кездеседі, ном деген атау. Номдардың классикалық саны алғашында 37 болған, ежелгі грек деректерінде 42 деп те көрсетіледі. 37 ном болған кезең ол алғашқы ежелгі патшалық дәуірінде болған дейді. Жаңа патшалық тұсында номдардың саны 42-ге жеткен, классикалық саны. Страбонның еңбектерінде көбінесе 36 ном дейді, бірақ кейін оны қате деп өзі түзетеді. Фараон билігі әлсіреп, елде тұрақсыздық және соғыстық күй қалыптасты, ном билеушілер өздерін патшадай сезініп, Египеттегі ірі билікке таласты. Осы кезеңнің соңында Фива қаласының билеушілері жеңіп, Египет қаласы бірігеді. Үшінші кезең келеді, орта патшалық кезеңі, шамамен біздің заманымызға дейінгі 2050-1700 жылдардың аралығы. Содан кейін Египет екінші өтпелі кезеңді басынан кешіреді. Ол шамамен біздің заманымызға дейінгі 1700-1580 жылдар. Бұл кезең елдің қайта ыдырауымен Египет бөлігін гексостардың басып алуымен сипатталады. Төртінші кезең жаңа патшалық кезеңі шамамен біздің заманымызға дейінгі 1575-1087 жылдардың аралығы. Осы кезеңде 17-ші әулет фараондарының билігінде Египет бірігіп болады. Египет ірі империяға айналады. Олардың билеушілері ерте шығыстағы саяси және әскери гегемонияға ұмтылады. Кезеңнің соңында Египет мемлекеті құлдырайды. Парсылар, кейін Александр Македонскийдің әскері Египетті жаулап алады. Біздің заманымызға дейінгі 30-шы жылы Египет Рим империясының провинциясына айналады. 3-6 әулет фараондарының патшалық құрған замандарының қамтитын дәуір. Бірінші рет орталыққа ұйымдасқан күшті құл иеленушілік мемлекеттің құрылған уақыты болады. Материалдық мәдениет дамып, гүлденуінің сатысына жетеді. Египет патшалары Синай түбегі мен Нубияны жаулап алу күрестерін жүргізеді. Егіншілік дамып, жаңа каналдар қазылады. Осыған сәйкес шаруашылықтар, соның ішінде балық шаруашылығы, жүзім, зығыр егу шаруашылығы дамиды. Тас құралдарының орнын металл құралдары алмастырады. Сөйтіп Египетте металлургия дамиды. Құлдар мен кедейлердің ауыр еңбегінің нәтижесінде жалпы мемлекеттік маңызы зор құрылыстар, су қоймалары, каналдар, ғибадатханалар салынады. Патшаның шексіз билігіне негізделген ертедегі Египет деспотиясы нақ осы кезеңде қалыптасады. Египетте біріккен орталық мемлекет біздің заманымызға дейінгі 4-2 мыңжылдықтарда қалыптаса бастайды. Египет өнері дамиды осы кезде. Пирамидалар пайда болады. Ең алғашқы пирамида Джосер пирғауының құрметіне орнатылады. Хеопс салғызған мазар ең көп мың бұл кірпіштен тұрған. Пирамиданың ең төменгі жағы 4 бұрыш, жоғарғы жағы 3 бұрыш тәрізді үшкірлен отырады. Орта патшалық кезіндегі Египет жеке-жеке иеліктерге бөлініп ыдырауы құрып кету қаупі туындайды. Ніл тасқынын реттеп басқарудың, ирригация торын көбейтудің қажеттігі елді саяси жөнінен біріктіруге әкеледі. Мұны сыртқы саудада талап етеді. Біріктіруші ірі екі орталық ретінде солтүстікте Гераклиополь, ал оңтүстікте Фива шығады. Екі мемлекет арасында соғыс басталып, бұл күресте Фива жеңіп шығады. Сөйтіп Фива астанаға айналады. Енді елдің астанасы оңтүстіктегі Фива қаласы болады. Оған дейін елдің астанасы Мемфис болды,
Мемфистен бұрын елдің алғашқы астанасы Абидос қаласы болды. Екі мемлекет арасында соғыс басталып, бұл күресте Фива жеңіп шыққаннан кейін Фиваның патшасы Ментухатеп бір тұтас Египет мемлекетін қайта құрады. Ауыл шаруашылығы бүкіл елде өсіп өркендейді. Египет гүлденген жасыл бау-бақшаларға айналады. Тоқыма өндірісі өркендейді, тоқыма станогы пайда болады. Египет экономикасына маңызы зор сауда жолдары салынады. Египеттің көрші аймақтармен сауда байланысы күшейіп, олардан Египетке минерал, тұз, өсімдіктер, құстар әкелінеді. Белгілі Сенухет әңгімесінде Египет пен Сирия арасындағы сауда байланыстарының күшейгендігін жақсы сипаттайды. Нубияны алтынға бай өлкені жаулап алуға тырысқаны баяндалады. Қалалардың салынуы қатты өріс алады. Қалалар өте бірдәлдікпен салынады. Орта патшалықтың соңғы кезеңін есте қалдырған үлкен әлеуметтік төңкеріс біздің заманымызға дейінгі 18-ші ғасырдағы гексостар деп аталатын шет жерлік азиялық тайпалардың Египетке басып кіруімен аяқталады. Жаңа патшалық дәуіріндегі елдің өндіргіш күштері өркендеп, ішкі және сыртқы сауда кеңейеді. Египет саудасы үшін Библдің маңызы зор болады. Жаңа патшалық дәуірінде египеттіктер кенді Кипр аралынан аса көп алады. Египеттік 18-ші әулет фараондары бірсыпыра жаулап алушылық саясатын жүргізеді. Фараондардың ішінен жаулап алу саясатын 3-ші Тутмос кең түрде жүргізеді. 3-ші Тутмос тарихта сыртқы саясаттағы белсенділігімен тарихта қалады, атағылады. Оған дейін ол нәресте болғаннан кейін оның өгей шешесі елді басқарып тұрады. Содан кейін өскеннен кейін билікті өз қолына алып әрі қарай жалғастырады. Египет тарихында өгей шешесі Хатшепсут әйел адам ең бірінші рет фараондардың ішіндегі басқарған әйел адам болады. 3-ші Тутмос кең түрде өзінің билік еткен кезінде көптеген жорықтар жасайды. Сирияға 17 рет жорық жасайды. Сирияны жаулап алып, оның халқын жерін өзіне қаратады. Одан басқа бұл жорықтарда Азиядағы Египет ықпалын күшейтеді. Соның нәтижесінде Азияның Ассирия, Хет, Вавилон патшалары Египетке алым-салық төлеп отырады. Египет перғауыны 4-ші Әменхотеп жаңа дін жораларын ұсынады. Мұның сырт көрінісін патшаның өз атының өзгеруінен көруге болады. Фараон Эхнатон деген жаңа аталады. Бұл Атонның көркі деген сөзді білдіреді, немесе Атонның сүйіктісі деген мағынаны білдіреді. Эхнатонның Египетте жүргізген діни реформалары Атонға арналған гимнінің сөйлемдерінде кездеседі. Эхнатонның діни саяси реформалары арқылы Фиваға жорықтар жасап, ол жорықтар сәтсіз аяқталады. 19-ші әулеттің негізін Хорэмхеп қалайды. Ол кезінде Сирия, Финикия, Тир, Ливан порттарын жаулап алады. Египет әскерлері Сирияға орнығып алып, Азияда өз үстемдігін орнатады. 20-ші әулет билеген кезде 2-ші Рамсес патшалық құрады. Осы кезде ол хеттерден жеңіле жаздайды да, дер кезінде әскер көмекке келіп, масқара жеңілістен аман қалады. Алғашқы ең бірінші тарихтағы келісім шарт жасалады екі елдің арасында. Хет патшасы 3-ші Хаттусили мен Египет фараоны 2-ші Рамсестің арасында біздің заманымызға дейінгі 1280 жылы келісім шарт жасалады. Келісім шарт жасалуының себебі өткені Хет патшалығына осы кезде күшейіп келе жатқан Ассирия қауіп төндіреді. Соңғы патшалық дәуіріндегі Египет әулетінде осы мемлекетті жаулап алушы елдер көп болады, яғни бұл мемлекет өзге мемлекеттің құрсауында қалады. Біздің заманымызға дейінгі 332 жылы Египетке жорықпен келген Александр Македонский Египетті соғыссыз бағындырады. Ніл өзенінің атырауында жаңа қала Александрия қаласының негізін қалайды. Ежелгі парсы патшасы Кирдің баласы Камбис біздің заманымызға дейінгі 525 жылы Египет мемлекетін жаулап алып, біраз уақыт осында өз билігін жүргізеді. Пелусия түбіндегі шайқаста біздің заманымызға дейінгі 525 жылы египеттіктермен парсылар кездесіп, ақыр сағында парсылар Египетті өздеріне қаратады. Сөйтіп, 1-ші әулеттен 26-ші әулетке дейін Египет фараондары елді билесе, 26-ші әулеттен әрі қарай 30-ші әулетке дейін Египеттің тізімдерінде, перғауындарының тізімінде парсы патшалардың есімдері жүреді.
Бекіту сұрақтарына назар аударыңыздар. Бірінші сұрақ. Ежелгі дүние тарихының тарихнамасы мен деректнамасына сипаттама беру керек. Қандай деректер бізге дейін жетті? Антик авторларының еңбектері қалай аталады? Одан басқа, қандай зерттеу жұмыстары жүргізілді? Египтологтарды атаңыздар. Екінші мәселе сұрақ. Ежелгі дүние тарихының хронологиясы. Үшінші сұрақ. Ежелгі Египет патшалығы неше кезеңге бөлінеді? Төртінші сұрақ. Орта патшалық кезінде өзара жауласқан мемлекеттерді атау керек. Бесінші сұрақ. Жаңа патшалықта Египетті қай мемлекеттің ұрпағы билейді? Оны кім басып алады? Әдебиет. Әдебиетте негізгі әдебиеттен басқа қосымша әдебиеттер бар. Қосымша әдебиеттер тікелей Египет тарихына арналады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.